18238 қазақстандықтың есімі ақын, ағартушы және философ, жаңа қазақ әдебиетінің негізін қалаушы Абай құрметіне қойылған. Қазақстан Республикасының әділет министрлігі Ахат басқармасының мәліметінше, ұл ақынның отаны Шығыс Қазақстан облысында Абай есімді 378 азамат тұрады. Бүгінде ең үлкен Абай 92 жаста болса, ең кішісі небәрі 2 күн бұрын туған. Кішкентай Абай 2020 жылғы 20 қаңтарда Сарыағаш қаласында дүниеге келді. Жалпы соңғы 10 жыл ішінде ата-аналар балаларына Абай есімін 2477 рет таңдаған. Көбі Түркістан облысы мен Алматы, Нұр-Сұлтан қалаларында тұрады.